BI Group холдингінің жобалары іске асып жатса, құрылыс саласындағы мамандық сұранысқа ие болмақ. Себебі қаламызда бір емес, бірнеше жобасын ұсынып отырған компания. 3000-нан астам адамды жұмыспен қамтимыз дейді. Холдингтің жобалар директоры Шымкентте салынатын үйлер комфорт және бизнес-класты болатынын айтуда. Ал оның бағасы оңтүстіктің нарығымен бағаланады дейді. Негізінде қарастырып отқанымыз ол комфорт деген. Комфорт деген класс жилья, комфорт және де бизнес. Және де тағы да қазіргі кезде жер учаскелерді қарастырып жатырмыз, стандарт үйлерімізді саламыз, стандарт класстағы. Ол арзандау бола ма, комфорттан үйлерді? Иә, олар арзандау болады. Бірақ BI Group-тың сапасы негізінде ол... Өзіңіз білесіз, BI Group-тың сапасы. Иә, ол негізінде дәлелденді. Астанада, Алматыда, Атырауда уже проектілеріміз салынды. Енді Чимкент қаласында осы Тамерлан резиденсін бірінші очередін тапсырдық. Іс-шарада BI Group холдингі мен Чимкент қаласының жұмыспен қамту орталығы ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Холдингтің өтінімі бойынша жұмыспен қамту орталығы мамандар тізбегін ұсынады. Олар мемлекеттік бағдарлама аясында құрылыс компаниясына жұмысқа орналаса алады. Жалақысы тұрақты болады. Бұл жерде басым бөлігі құрылыс бойынша деп жатыр. Құрылыс бойынша жаңағы түсінігім бойынша бүйірде сварщиктер керек болады. Көбіне жаңағы бетонщиктер керек болады. Қалайтын қалақшылар керек болады. Ең көп массовый керек адамдар осы жағынан керек болады. Өзіміздің сайттарға барлық желілердің барлығына бұл BI Group-тың қандай бос жұмыс орны бар екенін бойынша мәліметтер жібереміз. Жалақысы бойынша қанша бос вакансия бар, қанша адам керек әр бір мамандық бойынша осының барлығын біз жүйеге жіберетін боламыз. Айта өтейік, қазір 9000-нан астам шымкенттік жұмыссыз. Оның ішінде 6000-ға жуығы уақытша жұмыс орындарымен қамтылған. Олар жастар практикасында, қоғамдық жұмыста және әлеуметтік жұмыс орындарында уақытша қызмет етуде. Нұрлан Паизов, Антон Семенов, Саят Асанханов, Нар-Ньюс.